сәлеметсіңдер ме оқушылар сабақтың тақырыбы мұхтар әуезовтің музейі жаңа сөз жиһаз мен жақсы көргенмін сен жақсы көргенсің сіз жақсы көргенсіз ол жақсы көрген оқушылар бұл қай ә, жалғау бұл жіктік жалғау иә бірінші жақта екінші жақта сыпайы түрде және үшінші жақта жарайсыздар оқы қайтала бұл мұхтар әуезовтің музей үйі тыңдалым айтылым бірінші тапсырма мәтінді тыңда сұрақтарға жауап бер бұл жазушы мұхтар әуезовтің мұражайы бұл бұрын жазушы тұрған үй қазір үлкен мұражай мұражайда жазушының киімдері үй жиһазы қалам қағаздары жазған кітаптары бар мәтіннің орысша нұсқасы ендеше сұрақтарға жауап берейік мұхтар әуезов кім мұхтар әуезов жазушы мұхтар әуезов музейінде бұрын кім тұрған мұхтар әуезов музейінде бұрын жазушы өзі тұрған музейде қандай экспонаттар бар музейде жазушының киімдері үй жиһазы қалам қағаздары жазған кітаптары бар сұрақ жауаптардың орысша нұсқасы оқылым екінші тапсырма мәтінді оқы мұхтар әуезовтің музей үйі екі қабатты музейде жеті бөлме бар жазушы өзінің жұмыс бөлмесін жақсы көрген жұмыс бөлмесінде жеке кітапхана кітапханасы бар онда алты мыңнан астам кітап сақталған мәтіннің орысша үшінші тапсырма қажетті сөздерді қойып жаз қажетті сөздер жазу жазушының бұрын музей бұрын жазушының үйі болған музейде жазушының заттары бар мынау мұхтар әуезовтің жазу үстелі тапсырманың орысша нұсқасы айтылым төртінші тапсырма сөздердің құрамындағы әріптерді пайдаланып жаңа сөздер құрастыр мысалы кітапхана сөзінен жаңа сөздер құрастырып көрейік кітап тап хан ана ін апа пана ендеше бізге берілген орталық мемлекеттік орналасқан түрлі сөздердің құрамындағы әріптерді пайдаланып жаңа сөздер құрастырып көрейік орталық қар орта ара ата қара мемлекеттік мемлекет кемел кеттік кілт кеме орналасқан орналас рас қол қас ас түрлі тіл ірі үтір есте сақта бұл мұхтар әуезовтің музейі музей бұрын жазушының үйі болған онда жазушының киімдері жиһаздары қағаз қаламдары сақталған назарларыңызға рахмет сау болыңыздар